жаратқан Алла Тағалаға сансыз мадақ, ардақты пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафаға көптеген салауаттар мен сәлемдер жолдаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аса рахымды, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Құрметті отандастар, қадірменді жамағат. Әуелі баршаңыздың келе жатқан қасиетті Рамазан айымен шын жүректен құттықтаймыз. Рамазан айы мүбәрәк болсын. Жаратқан Алла Тағала ниеттерімізді, дұға тілектерімізді қабыл еткен. Бүгінгі қасиетті жұма күні жұма намазға басып келген қадамдарыңызға Алла Тағала сансыз сауаптардан жасын. Рамазан айы күллі мұсылман әлемі үшін қасиетті де берекелі ай. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Бұл ай кіргенде адамдарды былай деп сүйіншілейтін болған. Сендерге Рамазан айы келді. Бұл берекеге толы ай. Алла осы айда оразасын парыз етті. Бұл айда жәннат есіктері айқара ашылып, тозақтың есіктері жабылды деп пайғамбарымыз сүйіншілейтін болған. Ата-бабамыз айтады, бұлай кірісіменен бір-бірлерін құттықтап, балалар үйлерді сүйіншілеп, Мұхаммед үмметіне айтқан жарапазан, оразан қабыл болсын, ұстаған жан деп жаңағыдай жарапазан айтып, бір-бірін сүйіншілейтін болған. Бұл айда адамзат баласын тура жолға, білімділік пен бейбітшілікке үндеген қасиетті Құранның алғашқы аяттары түскен ай. Бұл қасиетті айды күллі мұсылман жұртшылығы сағынып, ерекше қадірлеп, асыға күтіп алатын ай. Алла құлшылықтар жасап, Алла Тағалаға жан дүниесі рухани демалатын ай. Қасиетті Рамазан айын лайықты түрде өткізуіміз үшін Рамазан айының мынадай рухани қадір қасиеттерін біліп, мән-мағынасын түсінуіміз керек. Бірінші, Рамазан айында риясыз ораза ұстау. Рамазан айының негізгі ерекшелігі бұл айда денсаулығы жарамды, балағатқа толған, ақыл-есі сау, сапарда болмаған әрбір мұсылманға ораза ұстау парыз. Оразаның негізгі рухы да осы ораза ұстауда. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрім Шәріфтің Бақара сүресінің 183 аятында Аузу биллахи минаш шайтанир раджим Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияма кама кутиба алаллазина мин qablikum лааллакум таттақун дейді. Уа иман келтіргендер, тақуалық етіңдер. Деп сендерден бұрынғыларға парыз етілгендей, сендерге де ораза ұстау парыз етілді деп айтқан. Олай болса, қасиетті Рамазан айында ораза ұстау арқылы пенденің тақуалығы арта түседі. Ораза ұстау кезіндегі ниеттің атқарылатын ізгі амалдардың, көркем мінездердің барлығының да мақсаты тақуалыққа жол жеткізу болып табылады. Бұлай тақуалыққа қол жеткізген адам Рамазан айының берекетін сезініп, жаратушысының кешіріміне ие болып, мол сауаптарға ие болады. Өйткені ардақты пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ман сома Рамазана иманан ва ихтисабан ғуфира лаху ма тақаддама мин занбихи дейді. Кімде-кім Рамазан айын иманменен және де сауабы үшін үміт етіп, ораза ұстаса, оның өткен күнәлары кешіріледі деп айтқан. Құдуси хадисте Алла Тағаланың айтқан сөзі бар. Күллу амали ибни адама лаху илля сияма фа иннаху ли ва ана ажзи бихи дейді. Адам баласы оразадан басқа кез келген ісін өзі үшін орындайды. Ал ораза мен үшін. Және оның сауабын өзім беремін дейді. Сонымен қатар ораза ұстаудың сауабы тек бұл дүниеде ғана емес, о дүниеде де беріледі.
беріледі. Сауабын тек Алла Тағала ғана береді. Сауабының есепсіз екендігі, оның шексіз екендігінің белгісі ораза айының. Барлық амалдарды тек адамдар өздері үшін істейсіңдер. Дәрет алсаңдар өздерінің тазалықтарын, намаз оқысаңдар Алла Тағалаға мінәжаттарын, ал оразаны тек қана Алла Тағала мен пенденің ортасындағы сыры. Сіздің аузыңыздың берік па, ашық па, оның бәрін Алла ғана біліп тұр. Сондықтан Алла менен пенденің ортасындағы бұл әділдігі, сол екеуінің ортасында ешқандай перде болмайды. Тек сіздің ниетіңіз болады. Алла Тағала үшін ұстап жатырмын деген, қалыс Алла Тағала үшін деген ниетіңіз ғана болады. Сол үшін де осы жерде Алла Тағаланың өзінің айтып жатқан сөзі «Уана аджзи бихи» деп, мен оның қармын, оның сауабын қияметте мен өзім ғана беремін деп, ораза ұстайтын адамдарға сондай үлкен сүйінші айтып отыр. Екінші, Рамазан айында намаз оқу. Қасиетті Рамазан айында мұсылман адам күнделікті парыз етілген 5 уақыт намаздан бөлек нәпіл намаздарды атқаруға ерекше ден қоюы қажет. Әсіресе Рамазан айының түндерін намазбен өткізу, жай түндері оқылатын намаздан сауабы мен дәрежесі тұрғысынан көп есе артады. Алланың елшісі, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ман қама Рамадана иманау ва ихтисабан ғуфиро лаку ма тақаддама мин замбихи. Кім Рамазанды иманмен және сауабы үшін үміт етіп, түнгі намазбен өткізсе, өткен күнәлары кешіріледі дейді. Имам Бұхарида, Имам Муслимда келген хадис екен. Рамазан айында құптар намазынан кейін тараух намазын оқу бекітілген сүннет. Ибн Аббас, оған Алла разы болсын, пайғамбар оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, Рамазан айында жеке өзі 20 ракағат тараух және де бүтін намазын оқитын деп айтқан. Имам Байхақи жеткізген. Ибн Аббастан жеткен тағы да бір риуаятта Хазіреті Омар, оған Алла Тағаланың разы болсын, Рамазан айында адамдарға Абу Ибн Каабты имам етіп, ол 20 ракағат нәпіл және де 3 ракағат бүтін уәжіп намазын оқитын еді деп айтқан. Хазіреті Әлидің заманында да Алла Тағала ол кісіге разы болсын. Рамазан айында адамдар имамға үйіп 20 ракағат оқитын. Тараух намазының 20 ракағат жамағатпенен оқылуы әділетті халифалар заманында бекітіп, бүгінгі күнге дейін сүннет болып оқылып жүр. Имам Нахаи, Алла Тағала ол кісінің рахматына алсын, Рамазан айындағы бір күндік ораза басқа 1000 күндік оразадан артық. Осы айдағы әрбір зікір 1000 зікірден артық. Осы айда оқылатын 1 ракат намаз басқа уақытта оқылатын 1000 ракат намаздан артық деген. Рамазан айында. Үшінші, Рамазан айы Құран айы. Рамазан айы қасиетті Құран менен тығыз байланысты. Өйткені Құран кәрім осы айда түскендіктен оразаны да осы айда ұстау парыз етілді. Бақара сүресінің 185 аятында Аузу биллахи минаш шайтанир раджим шахру рамаданаллази унзила фихил Құр'ану худан линнаси ва байинати минал худа вал фурқан деген. Рамазан айы сондай бір ай, ол айда адам баласына тура жол нұсқаушы және де ақ пен қараны айыратын дәлел түрінде Құран түсірілді дейді. Осы себепті Рамазан айын Құран айы деп айтамыз. Бұрынғы өткен ғұламаларымыз осы айда Құран оқуға ерекше көңіл бөлуге тырысқан. Бір кісі Имам Әз-Зухри, Алла Тағала ол кісіне рахматына алсын, Рамазан айында қандай істерді жасаған абзал болады деп сұрағанда, ол кісі Құран оқу және де міскіндерді тойдыру деп жауап берген екен. Ендеше біз Рамазан айында қасиетті Құранға лайықты түрде көңіл бөліп, оны оқып үйренуге тырысқанымыз жөн. Ардақты пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ораза және Құран екеуі қияметте пенде үшін шапағат етеді. Сол күні ораза Алла Тағалаға: "Уа Раббым, мен бұл пендені
күндіз жейтін асы менен шахуатынан тыйдым. Бүгін менің оған шапағат етуіме рұқсат етіңіз дейді. Ал қасиетті Құран: «Уа Раббым, мен бұл пенденің түндерінде ұйқысынан ажыратқан едім. Бүгін менің оған шапағат етуіме рұқсат етіңіз» дейді. Алла Тағала ол екеуіне шапағат құқығын беріп, оларға шапағат етеді деген. Имам Ахмадта келген. Келесі хадисте: Құран оқыңыздар, өйткені Құран қиямет күні өзінің оқығанға шапағат етеді деген. Сондай-ақ қасиетті Құранның әрбір әрпі Рамазан айында еселенген сауаптарға кенілтеді. Құран жүрегімізге нұр, дүниемізге береке, ақыретімізге шапағат етеді. Құранды оқи алмаған адам ең болмағанда назар салып қарайтын болса, кітаптың бетін ашып, құлшылықтың сауабы сол кісіге жазылады. Аузубиллахи бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин деп Құранның бетін ашатын болсаңыз, сіз өзі 3 аятты оқыдыңыз. 3 аятты оқыдыңыз. Сол кезде Құран оқыған сауап сізге жазылады. Бірақ сол Құранға деген құрметті айтып отыр. Шамасы келмейтін, оқи алмайтын адамдарды айтып отыр. Енді жастар Құран оқуға ұмтылып, әліппе оқып, үйреніп, соған осы айда тырысу керек. Құран түскен айы Рамазан айы. 4-ші Рамазан дұға айы. Рамазан айының ерекше қасиетінің бірі, Алла Тағала бұл айда біздің дұғаларымызды қабыл етеді. Қасиетті Құранның Бақара сүресіндегі Рамазан оразасының парыз етілгендігі, бұл айда қасиетті Құран түсірілгендігі хабар етілгеннен кейін келесі аятында айтады. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ. Егер құлдарым мен туралы сенен сұраса, мен оларға өте жақынмын. Қашан менен тілесе, тілеушінің тілегін қабыл етемін деп, осы бағана аятта, кейінгі аятта өйстіп Алла Тағала айтып отыр. Бақара сүресінің 186 аяты. Ибн Касир, Алла Тағала оқысын, рахмына алсын, бұл дұға етуге шақырған аяттың оразаның күндерімен бірге келуі, сол оразаның белгілі күндері қолғанда және әрбір ауызашар алдында дұға етуге тырысу қажеттігін білдіріп тұр деп айтқан. Ардақты пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Инна лиссоими инда фитрихи ла дa'ватун ма турадду дейді. Расында ораза ұстаушының ауызашар алдындағы сұраған дұғасы кері қайтарылмайды дейді. Осы хадисте жеткізуші Абдулла ибн Әмір, Алла оған разы болсын, ауызашар уақытында қасына өзінің отбасы мүшелерін жинап алып, Алла Тағаладан тілек тілеп дұға ететін болған. Ендеше біз де осы қасиетті айда отбасы мүшелерімізбен бірге Алла Тағаладан көбірек дұға сұрап, өзіміз үшін, халқымыз үшін, отанымыз үшін, сондай-ақ айналамыздағы адамдар үшін де тілек тілеп, жалбарынуға ден қоюымыз керек. Өйткені бұл айда барлық дұғалар қабыл етіледі. Рамазан айы мейірім айы. Рамазан Алла Тағаланың мейірімі түсетін ай. Бұл айда түсірілген қасиетті Құран адамдарға мейіріменен түскен. Ол турасында Жүніс сүресінің 57-ші аятында Аузубиллахи минаш-шайтанир-раджим Я айюхан-насу қад жаакум мау'изатун мир роббикум ва шифаун лима фи судури ва худау ва рахматул лил-му'минин. Ва адамдар, сендерге Раббыларыңның тарапынан бір үгіт, жүректеріңе шифа, сенушілер үшін тура жол және мейірім түрде Құран келді деп айтылған. Алла Тағаланың мейірімі түсетін мұндай қасиетті айда адамдар да өзара бір-біріне мейірімді болуы қажет. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтады хадисінде: "Ман ла ярхамун наса ла ярхамухуллах" дейді.
адамдарға мейірімділік танытпағанға Алла Тағала да мейірімділік танытпайды дейді. Бұхарида, Муслимде келген аят, хадис. Рамазан айында адамдарға мейірімділік таныту дегеніміз қарым-қатынас жасағанда көркем мінезді болу, қателіктерін кешіре білу, жомарттық жасап, мұқтаж жандарға көмектесу, садақа беру, өзара ораза ұстаушыларға ауызашар беру сынды ізгі істер жасау. Атақты пайғамбарымыз, оған Аллах салауаты мен сәлемі болсын, тағы да бір хадисінде кімде-кім аузы берік болса, жаман сөз сөйлемесе, дауыс көтеріп айтқан шығармасын. Біреу оған тіл тигізсе, немесе онымен керіссе, мен оразамын деп, онымен бірге керіспесін дейді. Осы өсиет арқылы біз бір-бірімізге мейірімді болып, кешірімді болып, Рамазан айында өте сондай бір сабырлы болып жүруімізге шақырады. Қадірменді жамағат, мінекей Рамазан айының есігі біздерге Құдай қаласа жақындап қалды. Осы айда біз өзімізге осы мейірімділігін Алла Тағаланың шексіз рахматына бөленіп, Рамазан айын бастан аяқ толық өтеп шығуымызға Алла Тағала күш-жігер берсін, денсаулық берсін. Аллахума балиғ Рамазан деп пайғамбарымыз осы Рамазан айын толық ұстауымызға Алла Тағала соған жеткізсін деп пайғамбарымыз дұға тілеген. Осы дұғадан былай